Сырдария ауданында медицина қызметкерлері, құқық қорғаушылар мен мемлекеттік қызметшілер арасында эстафета болды. Сырдариялықтар бірден үш саланың кәсіби мерекесін осылай атап өткенде жөн көріпті. Өзара бақ сынасқан команда волейбол ойнады, қаппен жүгірді, қол күрестен сынға түсті. Жалпы командалық есеп бойынша аудандық әкімдіктің болашақ командасы бірінші орынды иеленсе, екінші орынды денсаулық саласының қызметкерлері еншіледі. Ал үштік үздік қатарын өрт саласының мамандарынан құралған жалын командасы толықтырды. Қошеметтеріңіз. Төрт жарыстан жарыстар өтті. Эстафета, арқан, қол күрес және ән айтуда. Осы әр командада 9 мемлекет қызметкерден болды әр саласы бойынша. Оған 5 команда қатысты. Мереке қарсаңында бірінші орын алғанымызға өте бақыттымыз деп есептейміз.